Вот 2012 жылдан бері жұмыс жасаймын, осы Маңғыстау облысының жаңа жедел жәрдем жүргізушісімін, осы работаю. Зарплата вот содан бері сол 70 мың не зарплата аламыз, одан сол өспейді, сол короче 70 мыңнан бас. Мына жыл сайын короче мына докторларға, фельдшерларға жыл сайын көтеріп жатыр. Біздер мына водитель, санитар дегендерге мына вообще көтерілмейді. 70 мың не затқа ештеңе көтерілмейді, продуктың да нетпейді, жетпейді ол деген. Қазір міне айтып отырсаң, продуктылар қымбат, свет, коммунальный услугалар қымбат. Мысалы міне жеңіл машиндеріміздің газдары да қымбат, міне 65-70 мың, 70 теңгеден, 65 теңге, 70 теңгеден міне. Білмеймін, ол жетпейді әйтеуір. Енді сол жетпейді әйтеуір, сол жан жақтан екінші жұмыс бар, жұмыс жасаймыз әйтеуір, сол жетпегеннен кейін сол. Жазып жатырмыз заң жаққа, сол бастықтарға да, бастықтар да сол біздер жақтық болып жазып жатыр, сол ана неге қарай жоғарыға, акиматқа, министерствоға, солардың сол ответін күтіп отырмыз. Әне міне әйтеуір неше жыл болды, сол 70 мыңмен жүрміз, сол ешқандай штатқа жетпейді. Сол екі жұмыс жасаймыз, таксовать етеміз, басқа амал жоқ, күнкөріс қиын. Конечно обидно ғой, ол деген енді ана бір медперсоналда сол бір неде жүргеннен кейін мынау неде скорыйда жұмыс жасап көтермеген, короче мына врач пен фельдшерге көтереді, водительге вообще көтермейді ғой. Сол 52 мың неше, сол короче 900 ба окладымыз, сол содан бері тұр, сол ешқандай қозғалмайды да нетпейді да, 70 мың айлықпен жүрміз сол.